Сәлем достар, қалайсыздар? Бүгін мен сіздермен YouTube-тың трендіне қалай шығу керектігі жөнінде айтатын боламын. Ендеше кеттік. Біріншіден, ең бірінші ескерте кететін жайт, ең төменгі каналдармен, ең аз подписчик, ең аз просмотр болып жатқан каналдармен трендке шығу өте қиын. Сондықтан қатты өздеріңізге үміт артпай-ақ қойыңыздар. Егер сізде аз подписчик, аз просмотр болатын болса. Трендке шығудың 4 маңызды критериялары бар. Яғни, біріншісі, ол тақырыптың ахуалды болуы. Яғни, кез келген осы дәл қазіргі уақытта сіз видеоны салатын болсаңыз, сол тақырып ол барлығына өзекті болу керек. Екінші, ол тақырыптың кең болуы. Яғни, кез келген адам сол тақырыпты, сол видеоны көргенде уже қызығушылығы артып түсіну керек. Ал үшінші, сол сіздің шығарған видеоңыздың уақыты мен төртіншісі просмотр саны, яғни қаралым саны. Осы төртеуі сіздің видеоңыздың барлығына сай келетін болса, онда сіздің видеоңыз трендте болады. Мысалға, сіз қазір трендке кіріп көріңіз, қандай видеолар трендте тұр. Яғни, қазіргі трендте тұратын видеолар ол дәл қазіргі уақытта барлығы іздеп, барлығы қарап жатырған видеолар, және де ол каналдардың подписчиктері көп, немесе просмотрлары көп, және де дәл прайм таймда салған и көбі бөліскен. Енді қараңыздар, ақшамен қалай трендке шығуға болады? Ақшамен трендке шығуға болады. Ол үшін кәдімгідей ақылы түрде пассив жасау керек. Пассив дегеніміз ол сіздің видеоңызды шыққаннан кейін бірден әртүрлі сайттардан немесе әртүрлі әлеуметтік желілерге шығару арқылы көрермендерді бірден видеоға алып бару. Яғни, видео шыққаннан кейінгі алғашқы сағаттың ішінде көп просмотр жинау. Енді қараңыздар, трендке шығу үшін қанша просмотр керек? Қаншалықты көп болу керек? Енді қараңыз. Шетелдік статистика бойынша ол 150-200 мың просмотр. Ал Қазақстанда ол 50 мың просмотр. Яғни, сіздер трендке кіріп көрсеңіздер, ең аз просмотр бар трендтегі видеолардың саны 50 мыңнан жоғары, немесе 40 мыңнан жоғары. Орташа алғанда 50 мың просмотр. Ал қараңыздар, ол үшін не істеу керек? Көбі бірден трендке шыққан видеоларды тарихын немесе продвижениясын қарайтын болсақ, бүткіл жұлдыздар өздерінің инстаграмда бөліседі, трейлерін салады, сол арқылы историядан сілтемесін қою арқылы просмотрлар жиналады. Яғни осы алғашқы просмотрлар көп болғаны үшін сол кілттік сөз бойынша, сол тақырып бойынша ол видео Қазақстанда немесе сол шыққан мемлекетте ол трендке айналады. Яғни трендтің қатарына шығады. Сондықтан соны ескерген дұрыс. Трендтің қандай артықшылықтары бар? Трендке шығып алсаңыз, онда сізді көп адам көреді. Яғни сізге тіркелмеген, сізді білмейтін адамдар көруі мүмкін. Яғни сіз жаңа аудиторияны қамтисыз. Олар сізге тіркеледі, ары қарай сіз солармен жұмыс жасайсыз деген сөз. Енді трендке ақылы түрде шығуға болады. Мысалға, трендке ақылы түрде шығуға болады, бірақ та оның ұзақ тұруы немесе оның пайда алып келуі, ол видеоның әрі қарай жақсы просмотр жинап кетуі, ол екі талай. Егер сізде, мысалға, тауарлы компания немесе бір продукция сататын болсаңыздар, онда әрекет жасап, ондай ақшаға просмотр жинаудың қажеті жоқ. Өйткені ол ұзаққа тұрмайды, және де ол үлкен пайда алып келмейді. Яғни сіз шығынды ақтай алмай қалуыңыз мүмкін. Ең бірінші ескеретін жайт, ол жерде удержание аудитория. Яғни сіздің видеоңыз неғұрлым ұзақ қаралса, онда соғұрлым ол видеоның дамуы әлде қайда жоғары. Сондықтан соны ескерген өте дұрыс. Осымен трендке шығудың ақылы және ақысыз түрлері жөнінде айттым. Ақылы түрде шығатын болсаңыздар, ол пассив, яғни ақылы жарнамалар қосу. Ол мысалға кино сайттардағы алдына шығып кететін немесе YouTube-тағы видеолардың арасына шығатын рекламаның түрі, ол ақылы. Ал ақысыз, ол тек блогерлар арқылы, тағы да басқа әлеуметтік желілермен, сайттармен бөлісу арқылы. Сіз өзіңізге тегін просмотрлар жинап, тегін трендке шыға аласыз. Бірақ та жаңағы тақырып видеоның өзектілігі өте маңызды. Сонымен сіздерге осы тақырып
қызықты болса, онда видеоға лайк басыңыз, ары қарай таратыңыз. Мен тек қуанам. Егер сіз жаңа көрермен болатын болсаңыз, каналға тіркеліп қойыңыз. Сау саламатта болыңыз. Сіздермен бірге инженер маркетолог каналы.